Ел не дейді деген таным түсінік отбасылық зорлық-зомбылықтың алғы шарты дейді мамандар. Сондықтан көптеген отбасы жанұядағы жанжалды сыртқа шығармай, таяққа жығылса да көнуге тырысады. Әсіресе бұндай жағдай дәстүрге берік оңтүстік өңірде жиі кездеседі. Тілшіміз Жандос Жұмабек осындай кейіпкерлердің бірімен тілдесіп, істің төңірегіне үңіліп көрді. Өз-өзіне қол жұмсауға бекінген мына 39 жастағы келіншек бес баланың анасы басынан өткен қиын жағдайды бізге баяндап беруге келіскенімен бет жүзін көрсетпеуді өтінді. Төлеби ауданының тұрғыны шаңырақтың шаттығы бұзылып, сенімге селкеу түсуіне жолдасының қызғаншақтығы мен ішімдікке құмарлығы себеп болды дейді. Екеуінің де тұрақты жұмысы болмаған. Ішіп келіп, бекерден бекер кеп, ана бүйтіп айтып отыр, сен кінәлісің, ондайсың, өз жұмысы жоқ. Не өз істемейді, не маған істетпейді, бір жерге сәл не ақсам, 10 минуттан кейін уже артынан барып, ұрып, сол жерде ұрысып болады. Жұмысқа барсам да сондай. Бәрін істеп көрдім негізінде. Дәрі де ішпекші болдым, кеспекші де болдым, асылмақшы да болдым. Өрімдей келіншек өз өмірін қиюға бірнеше рет әрекет жасапты, бірақ балалары көріп қалған. Осы уақытқа дейін пәтер жағалап тұрмыс тауқыметін тартқан ол биыл баспаналы болғанын айтады. Бірақ күйеуі сонда да маза бермеген соң ажырасып тынған. Алайда ол әрекеті де қиындықтан құтқара алмапты. Себебі қызғаншақ күйеу қыр соңынан қалмаған, амалсыз құзырлы органға хабар берген. Бір ай бұрын келіп қайта-қайта мазалап жүргеннен кейін бұл өмірден түңілдім деп, жаңа 20 таблеткама парацетамол ішкен ғой бірдесен. Сон дер кезінде ауруханаға барып, жас қазанын шайып, солай шешілді ол тірлік. Қанша вызов шақырған менде, бал күйеуіне ешқашанда шағым жазбаған. Бұл жолығысында мен жаздырдым. Бірақ оның өзінде де жаңа тек қорғаныс қамағы жазып берді. 30 күн бойы біздің бақылауда болады. Егер ол 30 тәуліктің ішінде де жаңағыдай келіп мазалап жатса, ары қарай сотқа біз жүгінуімізге тура келеді. Қазір зорлық-зомбылыққа ұшыраған келіншекке аудандық орталық аурухананың психологтары көмек көрсетуде. Психологиялық тұрғыда өздерінің самооценкалары төмендеп келеді. Одан кейін өз-өзіне қол жұмсауға бейімділеу болады. Сол кезде біз өзіміздің жаңағы өзі сұхбат жүргізіп, психосессияларды өткізіп, сол стадиядан шығаруға тырысамыз. Аудан орталығында отбасында зәбір көрген жандар уақытша паналайтын орталық ашылған. Мұнда келгендерге мамандар 10 күн бойы кеңес береді, тараптарды татуластыруға тырысады. 10 күннің ішінде біз шешім шығарып, не үйіне қайтарамыз, не ажырастырамыз. Енді өкінішке орай енді ондай отбасылар да болады, еш көмектесетін отбасылар болады. Олар аман жоқ, біз жыл басынан бері екі отбасын ажырастырдық. Ауданда отбасылық зорлық-зомбылықтың алдын алуға арналған түсіндіру жұмыстарына түрлі сала мамандары атсалысады. Оның ішінде аналар кеңесі де бар. Ананы да кінәлай бермейік. Балаға бір кездерде уақыт жетпеуі де мүмкін. Тура жолға емес, былай-былай жолға түсіп кету, арақ ішу, есірткіге жақындау деген сияқты. Тек аналар ғана, әжелер ғана емес, аталар деген, әкелер деген бір мектеп болса, үй жағдайды айтып, мынандай болып отыр екен, соны тоқтатайық деген әңгімені қозғап отырсақ, үлкен жұмыс болар еді. Түркістан облысында жыл басынан бері отбасылық зорлық-зомбылыққа қатысты 41 қылмыс жасалған. 3900-ден астам тұрғын қорғау нұсқамасына алынып, 552 азаматқа ерекше талап қойылған. Осыған сәйкес облыста жыл басынан бері тәртіп сақшыларының қатысуымен түрлі акциялар өтуде. Алайда мамандар тұрғындар отбасындағы зорлық-зомбылықты жасырып қалмай, тиісті орындарға дер кезінде хабарламайынша, бұл мәселені түбегейлі шешу мүмкін емес екенін айтады. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысы.